Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетіне оқуға түскен жастарды студенттер қатарына қабылдады. Салтанатты кеште оқу орынның ректоры және Орал қаласы әкімінің орынбасары Ерлан Ғалиев сөз сөйлеп, биыл оқуға түскен жастарды студент атануларымен құттықтады. Білім ордасы қабырғасында өткен салтанатты шара туралы толығырақ келесі сюжетте. Мектеп қабырғасынан енді шығып армандаған мамандығына оқуға түскен жастар үшін студент қатарына қабылдау шарасы есте қаларлықтай маңызды сәт. Дәстүр, сапа және жетістікті ұштастырып келе жатырған Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті мыңнан астам жасты студенттер қатарына қабылдады. Енді арман қуып келген талапкерлер Жәңгірхан университетінің студенті атанды. Студенттер үшін ұйымдастырылған салтанатты шарада оларды құттықтап жылы лебіздерін білдірген жандар көбейді. Басым көпшілігі іргелі білім ордасынан түлеп ұшып үлкен өмірге қадам басып өз орнын тапқан жандар. Төрт жылдың ішінде талай-талай қызықты көріп, талай-талай білімді алып, тәлім алып, жақсылығын көріп, еліміздің азаматы болуға біз сіздерге тілек білдіреміз. Студент болуларың құтты болсын. Салтанатты кеште сөз алған студент ректоры түрлі додада топ жарып, ОБТ-да үздік балды қанжығалаған жастарға білім грантын, ал оқытушылар құрамы студенттерге сынақ кітапшасымен білім кілтін табыстады. Өз кезегінде студенттер білім алуға, оқуға, университеттің тәртібін сақтауға салтанатты түрде ант берді. Бірінші курс студенттері Қазақстан студенттері қатарына қабылдана отырып, салтанатты түрде ант етеміз. Кеше ғана мектеп бітіріп, арман қуған жастарды сөзге тарттық. Санитарлық профилактикалық шаралар бөліміне түскен болатынмын, бірінші курс студентімін. Бұның қату себебі маған қатты ұнайды, өте қатты ұнайды. Сондықтан осы оқу орнын таңдадым. 60 жылға жуық тарихы бар Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде 2021-2022 оқу жылында 300-ден астам профессор оқытушы қызмет етсе, 4000-нан астам студент білім алуда.